Сәлем, достар. Бүгін сіздермен офлайн музыка, яғни тегін ВКонтактеден офлайн түрде музыка тыңдауға болатынын көрсетем. Оған арнайы программа керек болады. Мында бұл программаның аты ВК MP3 деп жазылады. Оны жағы видеоның астына описанияға жазып қоямын аты жөнін, я ссылкасын. Сол жерден скачать етіп алуларыңызға болады. Скачать етіп аласыздар, яғни қазір мен интернетті өшіремін. Соның өзінде телефон музыкасы, я осы программа арқылы істей береді. Яғни офлайн түрде тыңдауға болады. Музыкаға кіреміз. Не менде уже сохраненные музыки. Не музыка артродосная. Не у вас музыка артродосная вырывает. Бар сохран детлиген. Интернет дышит по садах. Интернет был моя ганджада. Да? Телефон из сахта бастер. И тогда уже вырастер. Енді қазір бұлден қалай сақтау керек екенін көрсетейін. Now this IP-ге қойын барлығын. Мынаны мысалы, мынаны басамыз. Саршама тек саршама, аяқ қолың талсада. Осы сақран тетіледі. Мынаны сызық көрдіңіз, осы жер жеткен кезде бір сақталған болады. Мында галочка тұру керек, осында сақталған деген. Ал осылай тыңдай бересіздер. Мен уже мынау сақталды, мынандай белгі тұрады, стрелк. Ол уже сақталды деген сөз. Осылай скачать етіп аласыздар осы программаны. И ВКонтактеден тегін музыка тыңдап жүре бересіздер сақтап телефонға. Рахмет назарларыңызға. Видео ұнаса лайк басыңыз. Сұрақтарыңыз болса комментарий жазыңыздар. Каналға тіркеліңіздер.